Облыста фермерлердің біліктілігін арттыруға арналған ғылыми-практикалық семинар өтіп жатыр. Курсқа қатысушылар Мамлют ауданы Менкесер ауылындағы Мәмбетов және Ка жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне барды. Олар мұнда ірі қараны қолдан ұрықтандыру жаңа технологиялармен танысты. Менкесер ауылындағы Мәмбетов және Ка жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2019 жылы құрылған. Сол жылы Европадан 400 сементал тұқымды ірі қара алып келді. Қазіргі таңда барлығы 1300-ден астам сиыр бар. Шаруашылықта шамамен 40-тан астам адам жұмыс істейді. Біз қазір станокта 5-6 бас қарамалды кіргізіп, сол қарамалдың ішінде қайсы мынау ауруға шалдыққан, сол ауруды қалай емдеуге болады, и сол ауруларды қалай емдеу керек екенін соны бірге жаңағы ұрықтандыру арқылы бірге үйретіп жатырмыз. Әрине, бүгінгі біздің семинарымызға мынау Америкадан келген маман, сосын кейін мынау Россиядан келген мамандар, сонымен қатар біздің Қазақстанда келген мамандар соны көрсетіп, үйретіп, осында қалай емдеу керек екен, қалай ұрықтандыру керек екен, неге қатты көңіл аудару керек екен, соның бәрін көрсетіп жатыр. Әрине, мен мұның барлығы семинарда бүгін біз мынау республикалық Қазақ сүті палатасымен бірге ұйымдастырылып жатырмыз. Осы Қазақ сүтімен біз мынау мамандардың, өзіміздің облыстағы келіп атқан мамандардың тілектері бойынша біз осындай семинарларды келешекте тағы да тезірек, ара қашықтығын ұзартпай тағы да өткізуіміз қажет деп ойлаймын. Таурус жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Хиса Ахматовтың сөзінше, бұнда семинарлардың қатысушыларға берер пайдасы көп. Бүгін біз Мамбетов және Ка шаруа қожалығына келдік. Семинар қызықты өтіп жатыр. Ұйымдастырушыларға алғысым шексіз. Мен бұл іс-шараны отандық өнімді дамытуға маңызды қадам деп білемін. Мамандар бір-бірімен тәжірибе алмасып, өз білімдерімен де бөлісіп жатыр. Семинардың практикалық бөліміне өңір мамандарымен қатар Ресей және Америка сарапшылары да қатысты. Сондай-ақ еліміздің басқа да қалаларынан фермерлер келген. Семинарға қатысу мүмкіндігіне ие болғаным үшін қуаныштымын. Сондықтан алдымен өз алғысымды Солтүстік Қазақстан ауыл шаруашылығы ғылыми зерттеу институтына білдіргім келеді. Өз басым мен жиі саяхаттаймын, енді Қазақстанды да келіп көріп жатырмын. Жалпы мұндағы ірі қара малдың сүт өнімділігін арттыру бойынша әлі де жұмыс істеу керек екен. Біздегі әдіс-тәсілдер және жинаған тәжірибеммен осы семинарда бөлісемін. Еске сала кетейік, бұл Солтүстік Қазақстан ауыл шаруашылығы ғылыми зерттеу институты ұйымдастырып отырған алғашқы семинар емес. Жалпы осыған дейін іс-шара аясында 100-ден астам фермер өз біліктілігін арттырды. Жыл соңына дейін 300-дей маманды қамту жоспарланған. Аслория Абдулла, Алихан Жақсыбаев, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.